Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, ғажап пен сұмдық арнасына қош келдіңіздер. Алла тағала адамдар мен жындарды өзіне құлшылық етсін деп жаратқан. Ендеше құлшылықтың ең абзалы ол жақсылық жасау. Аллаға деген құлшылықты тек намаз оқумен, ораза ұстаумен шектеу дұрыс емес. Құлшылықтың ауқымы кең. Пайғамбарымыз Мұхаммед, ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын, араларындағы ең жақсыларың ол әйелдеріңе жақсылық жасағандарың деді емес пе? Барлығы жақсылықты жасау дегеннен шығады. Бүгінгі дамыған заманда әрбіріміз жақсылық жасай білсек, нағыз мұсылман, нағыз адамгершіліктің шыңынан шықпаймыз ба? Жамандар жақсымын деп айқайлайды, жақсылар жақсымын деп айта алмайды деген өлең сөзі бар емес пе еді? Сол секілді сәл болса да саусағын қимылдатса болды, жақсылық жасадым деп жарт әлемге жар салатындар да бар. Ал кейбір кісілердің таудан да үлкен істеген жақсылығын сезбей де қаласыз. Бүгін сіздерге жақсылық жасауда мыңға жалғыз тұрып, бар байлығын қайырымдылыққа жұмсаған Харрис Розен туралы айтатын боламыз. Мақсат жақсылық жасау адамгершіліктің үлкен шын екенін дәлелдеу. Қала көшесінен Розенді көрген еңбектеген баладан бастап еңкейген қартқа дейін сәлем беріп үлкен құрмет көрсетеді. Миллиондаған адамдардың құрметіне ие болған бұл кісі соншалықты не жақсылық жасады дейсіз ғой? Басынан бастап айтайық. Розен Нью-Йоркте қарапайым отбасында дүниеге келген. Оның балалық шағы жалпыға бірдей тыныш өтеді. Мектепте бітірген соң ата-анасы жәрдем беріп Корнелл университетіне түскен. Онда ол қонақ үй қызметіндегі әкімшілік істер жөніндегі бакалавр мамандығын алып шығады. Жас кезінен-ақ жаңалыққа жаны құмар жігіт. Розен сол тұста кино әлемінде мультфильм арқылы жаңалық енгізген Юлтер Диснейге барып қасына жұмысқа алуын өтінеді. Атақты продюсер Дисней белгісіз себептермен жас жігітті жұмысқа алмай қойған. Диснейдің компаниясына жұмыс істеймін деп бәленбай айдан бері дайындалған Розен жұмысқа қабылданбағаннан кейін не істерін білмей тентелеп жүріп алады. Кейін күн көру үшін өзінің мамандығы бойынша америкалық қонақ үйлерде қызмет көрсете бастайды. 10 жылдың ішінде түрлі штаттарда бірнеше қонақ үйлерде жұмыс істеп үлгереді. Жұмысында көтеріліп бастық болмаса да, осы жылдар арасында қонақ үй бизнесі бойынша үлкен тәжірибе жинаған еді. Жасы 30-дан асқан Розен көп ойлана келе, өзі жеке кәсіп ашпаққа шешім қабылдап, ақша жинай бастайды. 3-4 жыл дегенде 24 мың ақш долларын жинайды. Кейін жетпейтін ақшасын достарынан қарызға алып, жер сатып алып, кейін сол жерге шағын қонақ үй тұрғызады. Жолы болып, ісі өрге өрлеп, достарының қарызынан құтылып, 2-3 жылдың ішінде біраз көтеріліп қалады. Жыл өткен сайын бірнеше қонақ үй мен сауықтыру кешендерін салып, 10 жылдың ішінде миллиардер болып шыға келеді. Розеннің ерекшелігі сол, өзгелер секілді байып дегеніне жеткен соң халықты ұмытып, байлығына шалқып, батып, қыдырып жүре бермеді. Ол өзінің жиған ақшасын қайырымдылыққа жұмсаумен болды. Бірақ өзі қанша жақсылық жасап, жұртқа көмектескенімен, өзінің бұл ісіне еш қанағаттанбаған. Жақсылық жасағысы келген мұқтаж жандарды іздеп жүрген Розеннің құлағына Танжелі Парк қаласының тұрғындарының жағдайы жайлы сыбыс жетеді. Онда Танжелі Парк қаласының халқы әбден бұзылып кеткенін, жастары анаша шегіп, үлкендерінің қарақшылықпен айналысып жүргенін, халқының 95% кедейшілікпен күн көріп жатқанын айтылған. Бұны естіген Розен бұзылған қала халқына көмектескісі келетінін хабарлайды. Бірақ оның қасындағы көмекшілері ол қалаға бару өте қауіпті екенін, ол жерге барған адам аман шықпайтынын айтып қорқытады. Тіптен жергілікті билік өкілдері бұзылған халыққа түк істей алмай отырғандарын айтып жеткізген. Жергілікті билік өкілдерінің істей алмай отырғанын Розенға да жеткізіп, достары оны райынан қайтаруға тырысады. Бірақ жақсылыққа жаны құмар Розен райынан қайтпай қояды. Танжелі Парк қаласына барамын деген Розеннің соңынан ешкім ермей қойған. Ол қарақшылар мен баскесерлердің қаласына жалғыз барады. Тіптен қасына оқ қағарын да ертпеген. Қымбат көлігін қаланың қақ ортасына қойып, өзі көлігінен түсіп көшедегі кездескен әр халықпен қол алысып амандасып, жағдайларын сұрай бастайды.
Кейін қаланы үреймен ұстап отырған қылмыскерлердің басшысымен жолығады. Оған өтініш айтып, халықты жинап беруін өтінеді. Қылмыс әлемінің сергесі оның бұл ісіне таңғалып, халықты жинап берген. Қала халқының алдына шыққан Розен: «Өздеріңе осы өмірлерің ұнайды ма? Балаларының болашағын ойламайсыздар ма? Бұзықтықта өмір сүруге Құдайдан қорықпайсыздар ма? Егер қаласаңыздар, мен сіздерге көмектесіп, қаланы көркейтуге атсалысамын» дейді. Оның сөзінен шындық пен адалдықты аңғарғанымен, халық оның «өмірлеріңді гүл етемін, қалаларыңды жандандырамын» дегеніне сенбей қояды. Халыққа сөз берген Розен сол күннен бастап бар байлығын осы қаланың көркеюіне жұмсай бастайды. Бұзылып қирандыға айнала бастаған қаланы қайта тұрғызу мүмкін емес секілді көрінетін. Ол ең бірінші білім ордасы мектепті жөндеп, оқушылардың сабаққа баруын қамтамасыз етеді. Тым нашар отбасына мектеп киімін өзі алып беріп отырған. Кейін балабақша ашып, ол жерге бірнеше ай өзі тәрбиеші болып істеп, аштықтан әбден қалжыраған балалардың көңілін аулаған. Оның осы қарапайым әрекетінен кейін халық оның шын ниетін түсініп, жаппай қолдау көрсете бастайды. Бір жыл өтіп, қала халқы есін жиып, ненің жақсы, ненің жаман екенін түсіне бастағаннан кейін, Розен отбасын алып, толық осы қалаға көшіп келеді. Өзінің үлкен бизнесінен жинаған ақшасын қаланың көркеюіне жұмсаған Розен, қаладан бірнеше жұмыс орындарын ашып, қала тұрғындарының 63%-ын жұмыспен қамтыған. Розен мектептерге оқушылардың баруын қамтамасыз етіп қана қоймай, мектептегі үздік бітірген оқушыға өз қалтасынан қаржы бөліп, үлкен оқу орындарына грантқа түсіріп отырған. 10 жыл өткен соң, Танжелі парк қаласында қылмыскерлердің көрсеткіші 88%-ға азайып, кедейлердің саны 90%-ға жойылған. Қазір сіз бұл қаладан бос жүрген баланы немесе жастарды көрмейсіз. Барлығы оқумен, емтиханмен, спортпен айналысып, әуре болып жүр. Кезіндегі наркомандар, қарақшылар қазір білікті маман иесі болып, өз балаларына жақсы тәрбие беруге тырысып жүргенін байқайсыз. Розен тек қаланы көркейтіп қана қоймай, болашақтың кілті болған жастарға үлкен қолдау көрсеткен. Алдына келіп бизнеспен айналысамын, қаланың көркеюіне үлес қосамын, атсалысамын деген 5000-ға жуық жасқа жалпы бас аяғы 25 миллион ақш долларына жуық ақша бөлген. Алдына келіп өзінің жоспарымен бөліскен ешбір жастың бетін қайтармай көмек беріп отырған. Оның алдынан өтіп, қаржылай көмек алып, ісін жандандырған жастар Танжелі қаласында толып жүр. Розен өзінің жақсылыққа құмарлығының арқасында Алла қолдап, бір адамды ғана емес, тұтас бір қаланы миллионер қала қыла білген. Кезіндегі оқу жазу білмеген қарақшы жастар қазір оның ізбасарлары, әрі көбісі байып миллионер атанған. Розен тек халыққа экономикалық көмек беріп шектелмеген. Халық қайтадан бұзылмасын деп түрлі қоғамдық ұйымдар салып, түрлі қайырымдылық қор ашқан. Танжелі қаласында қазір үйсіз адам жоқ, барлығының баспанасы бар. Барлығы тұрақты жұмысқа орналасқан. Бір сөзбен айтқанда, кезіндегі қирандыға айнала бастаған қала 30 жылдың ішінде адам танымастай өзгеріп, гүлденіп тұр. Бір адамның жақсылыққа құмар болып, еш халықты таңдамай, алаламай жасай білген жақсылығының арқасында, міне осындай күллі әлемге үлгі боларлықтай іс қалыптасып отыр. Розен өзінің бір сөзінде, жақсылық жасау үшін міндетті түрде бай болу қажет емес, ең бірінші үлкен жүрек керек. Ал жүрегі болмаса, қанша жерден бай болсаң да, жарытып жақсылық жасай алмайсың деп пікір білдірген. Шындығында қаншама байлар қайырымдылық жасаған болып халыққа бір нәрсе таратып жатады, бірақ ол істегендерінде береке болмай, халық сол сорлаған күйі қала береді. Ал Розен секілді тұтас бір қаланы гүлдендіріп, әр тұрғынның жағдайын жасап беру екінің бірінің қолынан келе бермейтін іс екені анық енді. Алысқа бармай-ақ, біздің елде де қыруар байлардың қала түгіл өзінің туған ауылын көркейте алмай отырғанын, шық бермес шығайбарлардың толып жүргені рас емес пе? Байлықты ешкім көрге алып кете алмайды. Шаман келсе, барынша жақсылық жасап, халқыңа пайдаңды тигізіп, Алланың разылығына ие болып, ақыретте жәннаттықтардан болғанға не жетсін.